Молочная девочка тортын жасайық. Ол үшін жұмыртқаны аламыз, үстіне шым-шым тұз қосып, жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Достар, YouTube каналға тіркеліп алып, қоңырау белгісін басып қоюды ұмытпаңыз. Үстінен қойылтылған сүтті құямыз, яғни сгущенка айналайын немесе три желание болуы керек. Сонда корждарымыз ерекше дәмді болып шығады. Келесі кезекте бөлме температурасында тұрған сары майымызды қосып миксерлеп аламыз. Ұнға қопсытқышты салып араластырып аламыз, міндетті түрде електен өткізіп қосатын боламыз. Ұнды бірден салмай 2-3 бөліп қосамыз. Ұнды електен өткізіп, жақсылап біркелкі масса болғанша миксерлейміз. Қалған ұнымызды салып араластырамыз. Осымен біздің тестамыз дайын. Сұйықтығы осындай болу қажет. Не қою емес, не қатты сұйық емес, орташа консистенцияда. Пергамент қағазды алып, домалақ формамызды алып, осылай қаламның көмегімен барлығын сызып шығатын боламыз. Енді сол сызылған қағазымызға 3-4 қасық тестадан сала отырып, осылай барлық жеріне жеткізіп, дөңгелек етіп жағып шығатын боламыз. Осылай бетін біркелкі етіп тегістейміз, әсіресе ортасын шетіне қарай жаюға тырысыңыз, өйткені ортасы қалың болып қалуы мүмкін. Барлық қамырды осылай жағып алатын боламыз. Бұл тестадан 6-7 корж шығатын болады. Жұқалап жақсаңыз, одан да көп корж шығаруға болады. 80 градуста 5-7 минут қызарғанша пісіріп аламыз. Корждарымыз пісіп жатқанда кремін дайындауға кірісейік. Ол үшін творожный сырды алып, үстіне қант ұнтағын салып, біркелкі масса болғанша миксерлеп аламыз. Үстінен 33%-дан жоғары кілегейімізді, яғни сливкемізді қосып, баяу жылдамдықтан бастап миксерлейтін боламыз. Миксердің баяу жылдамдығынан бастап, біртіндеп жылдамдықты қоса отырып, қоюланғанша миксерлеп аламыз. Лопатканың көмегімен астынан үстіне қарай осылай араластырып алып, тағы да миксерлейтін боламыз. Осымен біздің креміміз дайын болды. Қасықпен немесе лопаткамен ұстап, теріс қаратқанда түспейтіндей болып тұру қажет. Корждарымызды толық суытып, тортты жинауға кірісейік. Тортымызды жылжып кетпеу үшін астына осылай крем жағып аламыз. Осылай кольцода жинасаңыз, тортыңыз биік әрі бір тегіс болып жиналатын болады. 2-3 қасық крем салып, барлық жеріне жеткізіп, бір тегіс қып жағып шығамыз. Келесі коржымызды саламыз. Үстінен картоп безетімен басып шықсаңыз, біркелкі болып шығады тортымыз. Осылай кремді жағып, бір тегіс қып, коржымызды салып, барлығын осылай қайталап шығамыз.
Ең соңғы бетіндегі коржымызға кремді тек қана жұқалап жағып шығамыз. Үстінен крем-чизбен обтяжка жасайтын боламыз. Жағып алып, бетіне пленканы жабамыз, 2-3 сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Келесі кезекте кальцияны шешпес бұрын пышақпен шетін осылай ажыратып аламыз. Сонан соң барып кальцияны шешеміз. Қалған креммен сыртын қаптап аламыз біркелкі етіп. Тегістейтін кремімізді дайындап аламыз. Творожный сырмен, сары май, сахарный пудрамен жасалатын болады. Кондитерский қапшыққа салып осылай біркелкі етіп жағып шығамыз. Және спатуланың көмегімен бетін тегістейміз. Жанын шпательмен жақсылап тегістеп алатын боламыз, видеода көрсетілгендей. Бос жерлеріне кремді жағып, жақсылап айналдыра отырып тегістеп аламыз. Достар, менің арнамнан красный бархат, упипай цифра, Наполеон медовый және тағы басқа дәмді торттар мен тағамдардың рецептін таба аласыз. Бетіне ганаш құйып немесе өз қалауыңыз бойынша әрлесеңіз болады. Осы рецептпен міндетті түрде жасап көріңіз, торттарыңыз 100% шығатын болады. Егер видео сізге пайдалы болса, каналға тіркеліп алып, қоңырауша белгісін басып қойуды ұмытпаңыз. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Матина.